Жаңалықтар сіздермен бірге Мақпал Субайқызы, Суырда аудармада әріптесім Шырын Қожбанова. Сырдарияның сағасындағы шаруалар биыл судан тапшылық көрмейді. Себебі ала тақиялы ағайындар енді ешкімді тарықтырмаймыз деп уәде беріп отыр. Бұл туралы Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы екі жақтың ынтымақтастық жөніндегі бірлескен үкіметаралық комиссияның 15-ші отырысында мәлім болды. Қос тарап сондай-ақ алыс-беріс пен барыс келісімде жайын талқылады. Былтыр жаһанды жайлаған дағдарыс салдарынан екі ел арасындағы сауда айналымы 13%-ға құлдыраған. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті кемітпеу көзделіп отыр. Екі елдің арасындағы сауда айналымындағы товарлардың номенклатурасының көлемін арттыру мәселесі. Осы бағытта екі министрліктерге, экономика министрліктеріне екі елдің тапсырма берілді. Өзбекстан тарапы 20-шы жылға дейін осы мәселе бірте-бірте қарап, 20-шы жылдарға ең төменгі деңгейде акциздарға түсіру жөнінде өздерінің пікірлерін жеткізді. Елімізде келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жетім балалардың бірыңғай деректер қоры жұмыс істейтін болады. Жобаны жүзеге асыру үшін мемлекеттік бюджеттен 280 миллион теңге бөлінбек. Бұл туралы балалар құқықтарын қорғау туралы заң жобасын қараған сенат отырысында белгілі болды. Депутат Бірғаным Әйтімованың айтуынша, жаңа мәліметтер базасында тастанды ұлғыздармен қатар бала асырап алуға ниетті азаматтар жөнінде де толық ақпарат жазылады. Осылайша салада ашықтық сақталып отбасылар бақылау жүйесі жеңілдей түспек. Сондай-ақ балаларды асырауға беруде ең алдымен жерлестерімізге басымдық жасалады. Ал шетелдік азаматтарға қойылатын талаптар қатаңдатылмақшы. Айта кетсек, бүгінде елімізде 140-тан астам балалар үйі бар. Онда 9000-ға жуық бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Жетім және ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларды асырап алу құқы бірінші кезекте Қазақстан Республикасының азаматтары мен еліміздің аймағында немесе одан тысқары жерлерде тұратын тұрып жатқан туыстарға беріледі. Баланы біздің азаматтардың асырап алуға мүмкіндігін болмаған жағдайда ғана ол шет ел азаматтарына асырап алуға беріледі. Балаларды асырап алу мәселелерімен айналысатын шетелдік мекемелерді елімізде тіркеуге байланысты нормалар енгізілуде. Германияда әлемдегі ең ірі туристік көрме ашылды. ITB деген атаумен жыл сайын өткізілетін шараға 187 мемлекеттің өкілдері қатысуда. Біздің елде беделді халықаралық жәрмеңкеде өзінің стендін халық назарына ұсынды. Қазақстандықтардың Еуропа азаматтарын қалай таңғалдырғаны жайлы тілшіміз баяндайды. Германияда өтіп жатқан ITB туристік көрмесіндегі Қазақстанның стенді шетелдіктер арасында үлкен қызығушылық туғызды. Келушілерге ұлттық билермен қатар қазақтың тағамдары да өте ұнады. Әсіресе біздің бауырсақтар мен кәмпиттер шетелдіктердің көңілінен шыққан секілді. Қатысып отырған қазақстандықтардың бірі Айгүл Жансерікова. Ол киізден түрлі бұйымдарды жасайды. Қол өнеріші қазақтың көне кәсібін бірнеше жылдан бері дамытып келеді. Оның ою өрнектер бейнеленген орамалдары еуропалық әйелдерге қатты ұнады. Қазақстанға барып қайтқым келеді. Бұл арманым жақында орындалады деп үміттенемін. Қазақ елінің табиғаты тамаша екенін естідім. Жыл сайын осы көрмеге келемін. Қазақстанның стендтері мен ұлттық бұйымдары мені өте қызықтырады. Біз Қазақстан мемлекетін өте жақсы көреміз. ITV көрмесінде ұсынылған стендте ақпарат молынан қамтылған екен. Экспо туралы хабардармын. Осы көрмеге барып қайтқым келеді. Мұндағы көпшілік Қазақстанда Экспо 2017 көрмесі өтетіні туралы естіген. Туристік жәрмеңке барысында ұйымдастырылған алқалы жиында осы тақырып аясында әңгіме өрбіді. Бұл конференцияда Қазақстан делегациясы елордадағы Экспо көрмесіне байланысты жүргізіліп жатқан дайындық туралы баяндады. Энергия үнемдеу тәсілдері жайында айтып, заманауи архитектуралық ғимараттардың макеттерін көрсетті. Құрылыс ауқымы әрине таңғаларлық. Менің ойымша бұл көрме бүкіл әлемге Қазақстанның экологиядағы инновацияларға көңіл аударып отырған көрсетуіне жақсы мүмкіндік береді. Экспо арқасында елге көптеген туристер келеді деп сенемін. Немістер саяхаттағанды жақсы көретін халықтардың бірі. Егер бір елді ұнатсақ, үнемі сонда қайтып барамыз. Қазақстанда біз елестеткендей болады деп үміттенемін. Совещание было в направлении государства частное партнерство. Біз мемлекеттік жекеменшік әріптестік
серіктестігі аясында жиын өткіздік. Әркім осы саланы дамыту тәжірибесімен бөлісті. Әріптестеріміз туризм мемлекеттің қолдауын қажет етеді деген пікірді ұстанып отыр. Қазір Қазақстанда инфрақұрылым дамып келеді. Көптеген қонақ үйлер салынып жатыр. Экспо көрмесіне орай арнайы туристік ұсыныстар әзірленуде. Биыл халықаралық жәрмеңкеге 187 елден 10 мың адам келген. Ал алдағы аптада Берлиндегі көрме павильондарына 100 мыңнан астам қонақ бас сұғат деп жоспарлануда. Дариға Ташенова, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, 24 кейзет, Германиядан. Бірке ұлттар ұйымының штаб пәтерінде алғаш рет қазақ асханасының апталығы өтіп жатыр. Астанадан ат терлетіп барған арнайы 5 аспаз Нью-Йорк тұрғындарын таңдай қақтырды. Олар күн сайын халықаралық ұйымның мыңдаған қызметкерімен 100 елден келген делегаттарға түрлі дам ұсынды. Қазақ аспаздарын біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтеріне келген жөндегі ақпарат тез тарады. Қызығушылық танытқандар әр күнге белгіленген ас мәзірмен танысты. Ұлттық тағамдарымыздан дәм татуға асыққандардың қарасы қалың. Мұхит асып жеткен қазақстандық аспаздарға көрсетілген құрметте шек болмады. Бұл керемет қазақтың ұлттық тағамдарын көрсетуге таптырмайтын мүмкіндік. Дәмі тіл үйреді екен. Қазақстанға саяхаттап келгенмен бірдей сезімде болдық. Білесіз бе, табиғи өнімнен жасалғаны мені таң қалдырды. Біз таң ғажайып елдің тамаша таныстыру рәсіміне куә болдық. Бекіре балығы мен қой етінің дәмін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Тәттілердің дәмі қандай десеңізші, маған бәрі ұнады. Қазақстандық тіске басарлар көпшіліктің көңілінен шықты. Жент, қоспа, ірімшік пен құрттан алғаш дәм татқандар таңдансын жасыралмады. Ұлттық тағамдар біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің өкілдерінде бейжай қалдырмады. Қазақ асханасының кереметтігіне көзім жетті. Меніңше қазақстандық достарымыз тек асхана ісінде емес, саяси және дипломатиялық салада да шеберлік танытты. Олай деуіме біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне сайланатын компания өкілдері жақсы жұмыс істеп жатыр. Бұл жетістік деп білемін. Халықаралық ұйымның штаб пәтеріндегі қазақ асханасының фестивалі осы аптаның соңына дейін жалғасады. Осы аралықта біріккен ұлттар ұйымының ғимаратындағы мейрамханада ұлттық тағамдарымыз қолжетімді бағамен сатылады. Бұдан бөлек отандастарымыз қазақ асханасының қыр-сырымен бөлісіп шеберлік сағаттарын өткізбек. Әсел Тұмашқызы, Ринат Садыров, Нью-Йорк, 24 кейзет. Шили өрт сөндірушілері орман алқабын жайпаған қызыл жалынды сөндіре алмай әлек. Тілсіз жау 600 гектар жерді шарпып Сан-Филиппе қаласының маңындағы табиғи қорықты күлге айналдырған. Оған қоса 2000 жыл өмір сүретін қарағай тұқымда саурағаштарды құртқан. Қызыл жалынмен күресу үшін жүздеген өрт сөндірушімен 5 тікұшақ және жергілікті тұрғындар жұмылдырылған. Алайда оны тоқтатуға аймақтағы аптап ыстық пен жел кедергі келтіруде. Мұндағы термометр бағаны 35 градусқа дейін жоғарылаған. Мексикада табиғат тосын міне санты. Соңғы мәліметтерге қарағанда ұйтқи соққан дауыл мен толассыз жауған қар араласы жаңбыр салдарынан бір адам қаза тауып 16 жан жараланған. Оған қоса электр сымдары үзіліп 3,5 миллион тұрғын жарықсыз қалды. Ұлттық азаматтық қорғаныс күштері өкілінің айтуынша сағатына 70 шақырым жылдамдықпен соққан дүлей дауыл 1700 үйді қиратқан. Сондай ақ мыңға жуық талды тамырымен жұлып жүздеген жарнама билбордын құлатып кеткен. Ел астанасы мен өзге де бірнеше штаттарда мектеп жұмысы уақытша тоқтатылды. Қазірде зардап шеккен аудандарға көмек беру үшін 2000 техника мен 7,5 мыңға жуық адам жұмылдырылған. Италия полициясы Рим вокзалында лаңкестік әрекет ұйымдастырмақ болған мигрантты қамауға алды. Ол мұнда өзін жарып жіберуді көздепті. Күшті құрылым өкілдерінің хабарлауынша, Қаскөй Ирак пен Левант лаңкестік тобымен байланыста болған көрінеді. 22 жастағы Сомали азаматы Италиядан саяси баспана сұрап келіп, мигранттар лагерінде тұрып жатқан. Жігіттің Рим вокзалына таңдауы бекер емес. Өйткені мұнда күн сайын 500 000-ға жуық адам келіп кетіп жатады. Италияның ішкі істер министрі жағдайды бақылауда ұстап отырған айтты. Жалпы өткен жылы тәртіп сақшылары Бреша, Бари және Миран қалаларында ұйымдастырылмақ болған лаңкестік әрекеттердің бетін қайтарып бірнеше күдіктіні қамауға алған еді.
2020 жылға қарай Фукусима атом электростанциясы реактивті судан тазартылады. Осы іске жауапты компания уланған аймаққа мұз бөгетінде тұрғызбақ. Сол арқылы жер асты суының жарылыс аумағына енуі тоқтатылады, дейді станция өкілдері. Бұл жоба қолдау тапса, қорғаныс қабырғасының құрылысы күзде басталмақ. Атом электростанциясын залалсыздандыруға 6000-нан астам адам жұмылдырылған. Олар аумақтағы уланған суды тазартуы тиіс. Фукусимада бұл жұмыс 2011 жылдан бері жүргізіліп келеді. Себебі жарылыс зардабы әлі жойылған жоқ. Осы жерден жиналған 700 мың тонна радиоактивті су 1000-ға жуық алып ыдысқа құйылды. Уланған су мәселесі мұнымен шектелмейді. Мұнда түйткіл өте көп. Зардаптан қорғану үшін бөгет тұрғызу қажет. Соның арқасында жұмысты жалғастыруға мүмкіндік аламыз. Мұздан тұрғызылатын бөгет құрылысына 300 миллион доллар жұмсалады. Ол улы судың таралуын тоқтатады. Сол үшін реактор толықтай тазартылып жатыр. Бірақ қондырғылардың осалдығынан жұмыс алға баспай тұр. Уланған суды заласыздандыруды бұрыннан ойластыру қажет болатын. Көптеген талқылаулар болды. Улы судың құрамындағы цезий мен стронцийді азайттық. Осы мақсаттағы тазарту жұмыстарын күшейттік. Біз қандай да бір нәтиже көрсеткенімізді айту қиын. Егер бұл жұмысты 10 кезеңге бөліп қарастырсақ, соның біріншісін ғана аяқтап отырмыз. Айта кетейік, 2011 жылғы жер сілкінісінен туындаған цунамиден Фукусима атом электростанциясының бір бөлігін топан су басқан еді. Суды қондырғысы істен шығып, балқыған сұйықтық қорғаныс қабырғасын өртеп жіберген. Бұл апат Чернобыль атом электростанциясындағы жарылыспен тең. Мамандар болжамы бойынша қайта қалпына келтіру жұмыстары 40 жылға жалғасуы мүмкін. Ал шығын мөлшері ондаған миллиард долларды құрайды. Рауан Мыңбаев, Айгерім Еуразалиева, 24 кезет, Жапониядан. 1 сәуірден бастап салық төлеушілері тіркелген аудан қаласына қарамастан еліміздің қай жерінде жүрсе де бюджетке міндетті салығын төлеп, өзіне қажетті қызмет түрлерін ала алады. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте қаржы министрлігі кірістер комитеті даму және жаңғырту департаментінің директоры Ержан Біржанов журналистерге осындай жаңалық айтты. Оның баяндамасында айтылған статистикаға сенсек, былтыр құзырлы орган халыққа 53 түрлі 16 миллиондай қызмет көрсетті. Ескере кеткен жайт, оның 80% электронды түрде жүзеге асты. Яғни ел азаматтары халыққа қызмет көрсететін барлық орталықтың бір жүйеге интеграциялануын оңтайлы пайдалануда. 5 институционалды реформаны жүзеге асыруға бағытталған 100 нақты қадам ұлт жоспарының аясында бюрократияны болдырмау үшін мемлекеттік қызметтер көрсету мерзімін қысқарту мен сапасын түбегейлі жақсарту мықтап қолға алынғаны белгілі. Осы орайда департамент директоры Ержан Біржанов енгізіп жатқан өзге де жаңалықтармен бөлісті. Комитет сонымен қатар құпия тұтынушы тәсілін қолдануға көшті. Орталық аппараттың қызметкерлері құзырлы органға салық төлеуші я қарапайым азамат ретінде барып, қызмет көрсету сапасын бағалайды. Ол мәліметтер тікелей бізге түседі. Біз әр 90 сайын қорытынды шығарып, тиісті шаралар қолданамыз. Өз кезегінде бұл бастама жемісін беріп жатыр. Енді еліміздегі валюта нарығына шолу жасайық. Таңертеңгі және күндізгі саудаға сәйкес доллар 343 теңге 92 тиынға тең болды. Бұған дейінгі көрсеткішпен салыстырғанда төл ақшамыз нығая түскен. Сауда-саттықтың жалпы көлемі 110 миллион доллардан асты. Өзгеде ақпараттар жөнде, Шоқан Уәлихановтың туғанына 180 жыл толуына орай Қазақстан ұлттық географиялық қоғамы ғалымның жүрген жолын зерттеген. Нәтижесінде ұлы Шоқанның керуен жолымен атты кітабы жарық көрді. Ғылыми маңызы бар оқулық қазақ, орыс, ағылшын тілінде шыққан. Кітапқа енген мәліметтері шығыстанушы Шоқанның Қашқарияға жасаған саяхатының көрінісіне негізделген. Ал Қытай елі ағартушының салған жолын Тянь-Шань коридоры деп атап туризмге пайдаланбақ. Егер де осы жүріп өткен географиялық қоғамның өткізген маршруты іске асатын болса, Қазақстанға 2 миллионға жуық туристерді келтіруге болады. Қазіргі уақытта Қазақстан ұлттық географиялық қоғамының 450 мүшесі бар. Өткен жылы бұл ұжым 20 ірі жобаны іске асырған.
Ақтауда Амал Токс интеллектуалды конференциясы өтті. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған шарада түрлі буын мен сан-саланың өкілдері бас қосып, ой-пікірлерін ортаға салды. Егемен ел болып қалыптасуымыздағы тер төккен аға буын жастарға құнды ойларын жеткізсе, саясаттанушылар мен қоғам қайраткерлері өмірдегі өз тәжірибелерімен бөлісті. Қонақтардың арасында Маңғыстауға тұңғыш рет келген шетелдік саяхатшылар да болды. Амал Токс интеллектуалды конференциясында тәуелсіздік шежіресі атты жаңа жобаның тұсауы кесілді. Игі бастама аясында енді егемендіктің алғашқы жылдарынан естеліктер шерткен қарапайым еңбек адамдар туралы шағын фильмдер әзірленетін болды. Шара барысында National Geographic журналының қазақ тіліндегі алғашқы нұсқасы да таныстырылды. Әлемнің 80 елінде басылатын әйгілі журналдың бірінші данасында мұнайлы өңір туралы құнды мәліметтер бар. Жастардың өзінің бір дүниесі бар, интернетпен байланысты, бір жаңа трендтермен байланысты. Біздің аға буындарымыз бар, осылардың бәрін басын қозатын бір алаңдар жетпей жатыр, шынын айтқанда. Мысалға жастар көбісі интернетте отырып, сол жерде ойларын тастап жатса, ағаларымыз көбісі отыра бермейді. Сондықтан осы сабақтастық үзіліп қалмау үшін осындай шаралар өтіп тұрғаны өте орынды. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.